Таразда өрт шықса, құтқарушылар су таппай сандалатын жағдайға жеткен, себебі шақардағы өрт гидранттарының 4-тен 1 жарамсыз. Бұл дегеніміз әкімдік меншігіндегі 500-ден аса құрал істемейді, не бітеліп қалған деген сөз. Ал базарлардағы жағдай тым нашар. Ауқымды сауда алаңдарында төтенше жағдай талаптары мүлдем сақталмайды екен. Мәселе қашан шешіледі? Өңірдегі тілші айтсын. Аты барда заты жоқ, бұл сөз Тараздағы өрт гидранттарына айтылғандай. Себебі шақырдағы 2000-нан аса гидранттың 529-ы жарамсыз. Бірі бітеліп қалса, енді біріне мүлде су шықпайды. Бұл жағдай асыға өрт сөндіруге барған құтқарушыларға едәуір қиындық туғызып отыр. Бізге мынау өрт сөндіру кезінде осындай жағдайлар көріп тұрғаныңыздай жылжып кеткен сақинасы өрт сөндіру гидрантының. Бұл өте шешуші рөл атқарады, бізге қиындықты өте көп туындыратын болады. Бізге 200 метрден сәл асын қыраса су тасу, оның өз уақыт болып табылады. Сусыз аудандарда өте бұл маңызды мәселе болып табылады. Жамбылда жолдардың жаңаруы су құралдарына кесірін тигізеді. Қалай десеңіз, тас жол төсегендер құдық қақпағын жылжытып, кей гидранттарда бітеп кететін болған. Ал базарларда өрт қауіпсіздігінің талаптары мүлдем сақталмаған деуге болады. Қаланың негізгі 5 сауда алаңы орналасқан аумақта бір ғана жерден су алуға мүмкіндік бар. Салдарынан 2 ай бұрын Омар ата сауда орталығындағы өртті төтеншеліктер 5 сағатта әрең тоқтатқан еді. Жауаптылар жалынды сөндіру үшін жақын жерден тіршілік дәрін таппаған. Бұл гидранттар пайдалануға берілген кезде штоктары жылжып кетеді, жаңа люктары жоқ болып кетеді, алып кетеді, қоқыстарға толып кетеді. Біздің тарапымыздан жиналыста да қаралады, жалпы ақпараттық хаттарда жолданады, бірақ бұл жұмыс кішкене баяу жүргізілуде. Төтеншеліктер халық көп жиналатын нысандарда су құрылғылары міндетті түрде болу керек дейді. Бірақ кәсіп иелері гидрантты су жүйесі қымбат, сондықтан оны жергілікті билік орнатсын деп отыр. Ал әкімдіктегілер керісінше мұның бәрі базар басшыларының міндеті дегенді айтты. Сауда орындарындағы мәселенің шешілмеуіне осы себеп. Ал коммуналдық меншікке қарасты гидранттың барлығы биыл ауыспақ. Осы жұмыстарға жалпы 17 миллион теңге қаражат бөлінген. Бүгінде мына мердігер анықталып 12 миллион 700 мың теңгеге келісім шартқа жасалды. Енді бұл жұмыстар осы 42 айына дейін аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Қазір облыс орталығындағы жарамсыз 529 гидранттың орнына жаңасы сатып алынған. Оған жергілікті бюджеттен 35 миллион 845 мың теңге жұмсалды. Енді құрылыс монтаж жұмыстары жоспарға сай жүрсе, сан жылғы түйін биыл тарқалғалы тұр. Нұрғиса Қаржаубай, Мейіржан Бейсебай, Алматы телеарнасы, Тараз.